Қадаға жақын жерде талас өзенінің оң жақ бетінде свердлов атындағы қазақ қалқозы онымен араласып жатқан красная заря деген орыс қалқозы бартын. мені сол жақтарға уәкіл жіберді қазақ колхозындағы халықта азық жоқ алды аштан өле бастаған сол қыста осы колхоздағы көзіммен көрген жантүршігерлік бірнеше оқиғаны айтып берейін бір күні егіс басынан келе жатқанда ауыл совет төрағасы кездесті а шеткі аулда тағы біреу адам етін жеді соған бара жатырым. Бірге Бірге анығын біліп қайталық деді шетектегі үйлердің көбі қараңғы қалған тірі жан жоқ жоқшеткек бір үйге барып аттан түстік үй іші моладай ызғарлы екен үйдің оң жақ жанына таман көрпе сияқтанған бірдеңеге оранып жасы отыздар шамасындағы бір жігіт жалғыз жатыр әлсіреп әрең жауап берді ауыл совет әлгі жүгіттен, «Біз бір жігіттен хабар естіп келіп отырмыз. Сендерді, адам сойды дейді рас па дегенде ана жігіт азарды безер болды Ауыл совет «Әй, пәленше деп жігіттің атын атады өзіңнің жатқан түрің мынау құдайдан жасырмағанда адамнан жасырып қайтесің шыныңды айт тоқтық не дегізбейдітқ Бұл аштық жалғыз сенің ғана басыңда емес елдің бәріне келген апат қой дегенде деген ғана ана жігіт біраз күмілжіп барып бір іс болды отағасы. Қайтейін. Амалым қалымат, деді болған уақиғаны жігіт демеге сөйлеп айтып берді бұл жігіттің ертеде басқа жаққа ұзатылған апасы аштықтан қаңқып төркініне өліп, осы әнісі қалады. бірте бірте үйдегі азық таусылады сөйтіп отырғандарында қаладан бір бау кеспе ұры ағайындар келіп қонады Жейтін дәнеңе жоқ бәрі де аш жатады ертеңгісін апасы ауыл жанындағы красная заря колхозының картоп еккен орнында қалған құтқан түйнек болса теріп келейін деп жиналып жатқанда әнісі. "Апа, не де болса жейтін бірдеңе тауып қайт Айтпесе өзіңді сойып жейміз дейді. Апасы түске таман бос Қарағымай, жұрттық қоймаған екен, еш теңеді таба қоймаған дейді. Інісі: ендеше апа өзіңді соямыз дейді қарағым сен аман қалсаң болған. сенің жолыңа мен құрбан деп кеңірдеген оттың басына қарай соза бергенде сол жерде пышағын жанып отырған ұры әйелді тамағынан пышақпен тартып жібереді сонсоң әйелдің сан етін кесіп алып үй екеуі асып жейді қалған еті қайда дегенімізде жігіт ұры қорада құлаған жабындының астына тастадым деген деді. қораға шығып жабындының астын ашып қарағанымызда екі сан еті кесілген орта жастардағы бір әйелдің денесі жатқанын көрдік сон соң ауыл совет адам жинап әйелдің денесін көмдірді осы күні демографтар сонда қанша адам қырылғанының санына жет алмай жүр ғой жету қиын да ақтабан шұбырынды дейміз хиросима нагасаки дейміз бұл екеуде де жаугершіліктің зардабы ғой ал мына қырғында адамдар көмусіз қалды тек қазақстанда ғана емес ашаршылық украина еділ кубань жақтарында да болды бірақ олар тап біздегідей шектен асқан жоқ сағат жүсіптің ашаршылық ақиқаты кітабынан үзінді